Ça bir toyda Kedişim bu taşa modlayıp aldım Modlayıp aldım Çok kimi görüktüm Sıyıktım dese Asılma gelse canım al dese Sıyıktım dese Алейкум, ардақты ағайын тікелей эфирде мың бір түн жаңағына жылтыр көйлек деген әнді естідіңіздер. Мінекей тақырыпқа сай біздің бандтағыздар. Жып жылтыр көйлек киіп келген. Сен неге өйтпедің, Айгерім? Соны айтам, мен ойламаппын. Көре алмай тұрмын, Нартай. Я, қымбатты көрермен, егер де үлкендерге шайды беріп, бала шағаны ұйықтатып, жұмыстың барлығын аяқтасаңыздар, экран алдына жайғасыңыздар, біз бастаймыз. Я, тікелей эфирде мың бір түн дедік, тағы бір қайталап айтайын. Құрметті көрермен, мың бір түндегі менің әріптесім сұлу да сымбатты, ақылды, инабатты, Айгерім Сейфолла. Және... Нартай Аралбайұлы. Және құрметті көрермен, бізбен бірге сіздерге тамаша көңіл күй сыйлайтын Beverly Band. Нартай, қымбатты біздің көрермендеріміз ойланып отырған шығар. Бүгін Нартай мен Айгерім не айтады екен? Қандай жаңалықпен бөліседі екен деп. Біз бүгін инфасығандар деген кім, олардың қармағына қайтып түспеу керек. Осы жайында толығырақ айтатын боламыз. Және құрметті көрермен, мың бір түн бағдарламасы бір тақырыпты алды ма халықтың қажетіне сай? Оны соңына дейін нүктесі қойылғанша жалғастырады. Соның айғағы кеше ғана біз вайнерлер жарнамалаған қаржылық пирамидаға ақшасын салып, 20 миллион теңгесін салып, алданып қалып өз-өзін өртеген азаматша туралы айтқан едік. Ал бүгін олардың ойынның осылғанын, оларға қатысты қозғалған іске нүктенің қойылғанын білдік. Және оларға қандай жаза тағайындалуы мүмкін? Мың бір түнге эксклюзивті сұхбатта ішкі істер министрлігінің өкілі айтады. Және бұл қызықтың бәрі алда, бізде мықты-мықты қонақтар бар. Экран алдында отырыңыздар. Нартай, кеше ғана бүгінде айтып жатырмыз танымал блогерлердің, яғни вайнерлердің жарнамасы жайында. Осыған нүкте қойылатын сияқты осы іске. Бүгін, мысалы, Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі, тергеу департаментінің бастығы Санжар Әділев мәлімдеме жасады. Енді біз жаңа айтып жатырмыз ғой, әсіресе халықтың ренжіп өкпелеп отырған ол өздері сенген елдің алдындағы адамдар. Үш вайнер еді жарнамалаған кеше, есімдеріне дейін айттық. Екеуі не қатысты қазір қозғалған қылмыстық істе тергеу болып жатыр. Біреуі тіпті елден қашып кеткен. Құрметті көрермен, осы істің ақ қарасын айту үшін бізге ішкі істер министрлігінің өкілі тікелей эфирде байланысқа шығып тұр. Қанекей, қосайық. Ардақ мырза, Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің аға тергеушісі. Ардақ мырза, ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз. Естіліп тұр ма біздің дауысымыз? Ардақ мырза, естіліп тұр ма? Естілмейтін сияқты, иә. Сізге қояр сауалдарымыз бар еді біздің. Ендеше, сәл ғана техникалық енді қалай айтсақ болады, ақаулар болып жатқан шығар. Өйткені ананша шаруаларды, ананша тергеулерден кейін қазір тікелей эфирге тіркеуді жөндеп алсын. Оған дейін күннің сауалын айта кетсек. Иә, басты тақырыпты айтсақ, пандемияның беті қайттау деген кезде Нартай, той бизнесі, жалпы тойдың дәурені қайтадан гүлденіп жатқан сияқты. Байқайсың ба? Байқаймын, шын айтсам, байқаймын, басымды шайқаймын. Неге біз анау пандемиядан,
қаншама жақындарымызды, бауырларымызды, қазақтың ардақтыларын жоғалттық. Неге содан сабақ алмадық деген бір сұрақ. Мынандай мәселе болды. Осы пандемия, карантин аяқталғаннан кейін халық ысырапшылдықты қояды. Жаңа деңгейге көтеріледі. Тойдың, яғни жаңа деңгейі өзгеше форматта болады деп күттік, иә, біз. Бірақ енді қазір тойда азаймай тұрғанын көріп отырмыз және кепілсіз алынған несиелердің де сондай дүниелер үшін өте көп екенін біліп отырмыз. 2021 жылдың шілдесінде берілген ресми ақпаратқа сәйкес, мен қателеспесем, елімізде 9,2 миллион адам еңбекке қабілетті, яки ақша таба алады, жұмсай алады. Солардың 7,5 миллионының мойнында қарыз бар. Тек 1,7 миллион қазақстандық қана еңбекке қабілетті қарыз алмаған. Тойға қатысты дүниеде де осы. Иә, өкінішке орай көбінесе тойға несие алып жасап жатады. Және қазір байқайсың, түрлі дарақылықтарға кәдімгідей беріліп, неше түрлі шараларды көрсетіп жатыр енді, иә. Осы тұрғыда біз енді күннің сауалын құрметті көрерменге айтайық. Ардақты ағайын, мынау экранда көрсетілген QR кодқа смартфоныңыздың камерасын жақындатсаңыз, дереу біздің сайтқа өтесіз. Ол жерде күннің сауалы былай: тойдағы ысырапшылдықты айту керек пе деген. Үш жауап нұсқасы бар. Біреуі иә, екіншісі жоқ, үшіншісі қазақтың тойы бітпесін деп тұр. Иә, қымбатты көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Сондықтан бізге тікелей хабарласып, яғни телефон шалып, өз пікірлеріңізді міндетті түрде білдіріңіздер. Біз қуана-қуана қабылдайтын боламыз. Yeah. Той деген қуаныш, той деген береке, той деген мереке дейтін едік. Бірақ қазір дарақылық болып кеткені, қан жылтады, өйткені біздің қоғам айтады: ей, тойды енді айта беріп не істейсіңдер, әркімнің қуанышы ғой дейді. Той болсын дейді. Қазір бір саған видеоны көрсетем, ол жерде қазақтың той деп жазылған. Соны көрген 6 құрлықтағы 7 миллиард адам біз туралы не ойлайды? Көрейікші, қарасақ, қазір көрсетейік. Құда мен құдағы үйдің түбектен арақ ішіп жатқаны. Қарашы енді. Бұл видеоның артай мен көрмеппін, бірақ осыған ұқсас видео өткен жылдың қыркүйек айында тарап еді ғой. Байқамадың ба? Осыған ұқсас. Ол кезде де әйелдер жиналып алып, осындай түбектен ішімдік ішеді. Ол бестің шүмегінен ғой деймін. Иә. Ішеді. Ол деген шарананың іште жатқан. Иә, міне. Көп түсірмесеңіздерші, дым қалмай баратыр ғой. Көрсеңізші, қайсы қыз, қайсы ұл. Жақсылап-жақсылап ішіңіздер, жұмыстырылады. Шүміре көрген иненің алдынан келе жатыр. Ол деген енді шарананың іште жатқан, шарананың жынысын анықтау үшін жасалып жатқан шарама әрекет енді, білмеймін. Енді білмеймін, қатты айттырып сөкпесін, бірақ енді шарананың жынысын анықтаймыз деп арам суды ішу, тұтыну бұл қаншалықты дұрыс? Қаншалық дұрыс деп сұрақ қойдың қажет жоқ. Бұл дұрыс емес енді. Жалпы қазір біздің қоғамда, әсіресе мынау әлеуметтік желіде, интернеттегі жазбаларда біздің жұрт ағайын түрлі салт дәстүрлерді сынайды. Кейбірі бұл керек пе, жоқ па, осылай ма, бұрыс па, дұрыс па дейді. Соның бірі мынадай жоралғы екен: үйге екі келін түссе дейді, екі келін қатар түсетін болса, екі бауыр үйленетін болса дейді әйгерім, біреуін есіктен кіргізеді, біреуін терезеден кіргізеді. Оның енді анық-қанығын сұраймыз енді, өйткені дәл осы дүниені енді арақ ішіп жатқан жоқ қой. Бірден сөкпейміз, өйткені менің білуімше Маңғыстауда, әсіресе батыс өңірде осындай салт бар. Мен ойлаймын да, көрдім мен де ол видеоны, естідім де, көрдім де, бірақ ойлаймын, егер сол үйге екі келін түссе, я болмаса үш келін түссе, неге бір есіктен кірмеске? Міндетті түрде біреу терезеден, біреу есіктен кіру керек пе? Оның түсініксіз. Демографта, міне қазір видеоны көріп алайық. Тағы бір салт дәстүр бар. Жаңа эфирдің алдында осы Нартай осыны айтпасам болмайды деп жүрдің, ол қайсы? Салт дәстүр ол өткендегі видео, әлеуметтік желіде тараған атаның тұсауын кесіп жатты ғой. 70-80 шамасындағы атаның тұсауын кесіп, үлкендер жағы кәдімгідей шашу шашып, қошемет көрсетіп жатыр.
Осыған байланысты мен бір демографтың пікірін көзім шалды. Оның айтуы бойынша 3 жасқа дейін ғана тұсау кесілу керек. Одан кейін мұндай ырымды жасаудың қажеті жоқ дейді. Бірнеше ақпарат бар екен, соның бірі жаңағы баланы нан мен тұзбен аластадырып көретіндігі, бірақ енді шұжықпен аластағанды да көрді ғой мына көзіміз. Құрметті көрермен, енді біз айтып отырған дүниелер біз дұрыс болсын дейміз. Дұрыс жаққа қадам басайық дейміз, озығын алайық, тозығын қалдырайық деп жатқанымыз жоқ. Қазақтың қадым заманнан келе жатқан салт-дәстүрін бұзып алмасақ дейміз, өйткені ұлттық код дегеннің бірі осы ғой. Дәл осы дүниелерді талқылау үшін біз дәл қазір этнограф Досымбек Қатырады тікелей эфирге қосайық. Досымбек мырза, байланыстасыз ба? Ана ішкі істер министрлігі сияқты болып қалмасын енді. Сіз звондайсызшы, несі бар еді? Я, бұл тікелей эфирде жүріп жатқан бағдарлама, сондықтан Нартай енді мың бір түн біз сияқты ұйқысынан шайдай ашылып жаңағы көп адамдар экран алдында отыруы мүмкін, қосылғысы кеп, бірақ техникалық мүмкіндіктер болмай жатар, иә? Иә, мың бір түн болғасын енді құрметті көрермен айыпқа бұйырмайсыздар, мың бір кедергі болып қалады. Неге? Өйткені біздің бағдарлама бір эфирдің барысында кемінде 10-12 тікелей байланыс қосады, сондықтан бұл оңай емес. Біздің техникалық мамандар да дәл осы қателіктерді жаңағы қосылатын адамдардың тарапынан кетіп жатқан техникалық кемшіліктердің алдын алады. Қазір қайтып байланысқа шығамыз деп үміттенем. Иә, мен де үміттенем, ал әзірге Нартай. Енді осындай мүмкіндік бар. Бізде қазір той деп жатырмыз, тойды дүрілдетіп жатқан түрлі халықтың дәл бел ортасында жүрген біздің белгілі әншіміз бізге студияға келіп отыр. Сондықтан шақырайық. Қарақат Абилдина бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Сәрсенбінің сәтті күні деп айта алмаймыз, тікелей эфирдеміз, сәтті түнінде дейміз енді. Иә, иә. Алдымен жаңағы осының алдында сіз мына студияның сыртында күтіп тұрдыңыз. Жүргізушілер қашан шақыра деп біз дереу сізді шақырдық. Енді ана ырымдар туралы көріп қалдыңыз ғой. Жалпы соған ойыңызды айтыңызшы. Көргеніме өкініп қалдым. Иә, ойыңызды айтыңызшы. Бірінші рет көрдім. Бұрын соңды байқамаған екен бұндай видеоларды. Жалпы өзімде талай тойдың басығасында жүрмін. Дәл осындай бір өрескел, ерсілік көрсетілген тойда болмаған екенмін, Аллаға шүкір. Бірақ енді мынау бүгінгі көрген көрініс өте ерсі, өте томпақ. Еш қабылдай алмадым. Қарақат, енді тойдың ортасында көбінесе сіздер жүресіздер, жаңағыдай сізді шок қылған бір жағдайлар, келеңсіз оқиғалар болды ма деп сұрайын деп едім. Сіз өзіңіз айттыңыз, иә, мұндаймен кездескен жоқпын деп. Сіз тойға барған кезде қандай критерияларға сай таңдайсыз? Мына тойға барамын, мынаған бармаймын? Таңдау дегенде көбіне дәстүрді жаңғыртатын тойларға мені шақырады. Ол тұсаукесер баланың тойы, ол ұзатылған қыздың ұзату тойы, ол 80 жас, 90 жас үлкен ата әжелеріміздің мерейлі тойы. Демек, мен қатысып жүрген тойларда айтып отырым ғой, ондай бір өрескел еш нәрсе көрген жоқпын. Бәрі дәстүрге сай, мәдениетті, әп-әдемі, келеміз, атқарамыз, айтылған уақытында боламыз. Сосын бірден үйде балашаға бар, көп ұзақ отырмаймын. Тойда, тойшылық қауыммен бірге дастарханның басында да отырмаймын. Өзім әнімді айтам, бірден қайтып кетемін. Ал қазіргі жағдайда мынау індеттен кейін күндіз жасалатын болды. Тіпті Шымқаланың өзінде тойдың өзі 8-9-сыз басталмайтын тойларыңыз қазір 2-ге шақырып, 3-те басталатын күндізгі тойларға таңғы ұшақпен ұшып келіп, атқарысып, бір-екі жаңағыдай ортаға шығып, әнімді айтып, кешкі ұшақпен кері үйге қайтып кетіп жүрген жайым бар. Өте ыңғайлы. Әнімді айтамын, сосын үйге қайтамын. Өте ыңғайлы. Мына сауал ендеше, індеттеп қалдық. Коронавирустың кезінде адамдарға жиналуға болмайтынын білдік, той жасауға болмайтынын білдік, той тойлайтын емес, ой ойлайтын заман дегенді көп айтты. Иә. Міне, індеттің беті қайтты. Шектеулер алынды. Қазір 20-шы жылға қарағанда той көбейген бе? Жоқ, расымен де азайып қалған ба? Азайды. Азайды. Көп өзгерісті байқаймыз. Қандай өзгерістер? Азайды. Соның өзі үлкен, мен ойлаймын, бұрынғыдай көп той, тіпті бір күнде 5-6 тойға кіріп шығатын кездерде болған.
иә, Қарағандыдағы тойды ашып, Астанадағы тойдың ортасына қатысып, кешке ұзатуға Алматыға ұшып барған деген сияқты, сондай да жағдайлар біздің кестемізде болған болса, қазір Аллаға шүкір дегенмен де жалпы адамдардың осы індеттен кейін өмірге, өзіне жалпы көзқарасы өзгерді, құндылық та өзгерген сияқты. Енді бірақ жаман емес, халықтың ниеті, жалпы қазақ халқы, той қазақтың жалпы қазынасы ғой. Ол тойсыз қазақты елестету мүмкін емес. Біз тіпті көшпенді тау мен тастың аралап жаңағыдай көшіп қонып жүрген кезде де, далада да, қай жерде де өзіміздің көңіл күйімізді, әрбір өміріміздегі жақсы сәттерді тойға айналдыра білген. Қырдың басында ән салып, иә, айтамыз ғой, қазақ өнер жеткен жерлерге үкім айтқан, сауын айтып той жасаған деп. Ендеше мына сауал сұрайын сізден. Жақсы, халықтың енді жаңағы өзгерген, той азайған деп жатсыз ғой, ал біздің өнерпаздардың, сіздің әріптестеріңіздің той ақысының құны арзандады ма? Мен де осыны сұрағым келіп отыр. Оны білмеймін, шын білмеймін, себебі біз ол туралы сенің тойыңның гонорарының жаңағыдай құны азайды ма, көбейді ма деген сауал қоймаған екен біз. Ал өзіміздің жағдайда індеттен кейін әрине біз қазір біраз жеңілдіктер жасадық. Түсіністікпен қараймыз. Бұрынғыдай ауызды ешкім кері алмайды. Айтып отырмын ғой. Жалпы көз қарас өзгерді. Жалпы адамдардың көбісі сабасына түсіп, тәубесіне келіп, әр қадамын абайлап басатын болды ғой. Адамды шын мәнде ойланатындай жағдайға, егер санасы болса, түйсігі болса, адам ойланатындай, әрбір қадамын абайлап басатындай жағдайға келді. Сондықтан да ненің ысырап екенін, ненің астамшылық екенін, ненің жөнін, ретін Құдайға шүкір білеміз. Сондықтан да қазір біздерде әрқашанда шақырылған жерге, сол шақырылған жақтың жағдайына қарай қарайласа отырып, өз қызметімізді көрсетеміз. Өте дұрыс. Дәл қазір енді әйгерім, шағын ғана жарнамаға бөлінейік, одан соң студиядағы әңгімемізді жалғастырамыз. Жақсы. Иә, қымбатты көрермен, біз Қарақат ханыммен сұхбатымызды жалғастырамыз. Қарақат, енді Қытайда қазір қатаң локдаун қайтадан жарияланып жатыр. Осындай біздің елде қайталануы мүмкін деген қорқыныш жоқ па сіздерде? Не көрсек те елмен бірге көреміз. Қорқып та болдық, үркіп те болдық. Қорқа-қорқа батыр болдық қазір, иә. Тіпті қорқа-қорқа иммунитет қалыптасты. Сондықтан да өздеріңізге өздеріңіз нық сенімде болыңыздар. Әр қашанда әрбір сынақтың алдын алатындай амал әрекетте болыңыздар. Не көрсек те елмен бірге көреміз. Елдің ішіндеміз. Ел демекші қазір бізге, ел арасынан, Алматы қаласынан хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Сізге сауалым бар дейді, қосайық. А, жақсы. Алло, Салтанат. Сәлеметсіз. Салтанат, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Сауалыңызды қоя қойыңыз. Қайырлы түн. Түн. Мың бір түн алдыңызда. Мың бір түн, қайырлы түн. Айта қой. Негізі карантин әсіресе қыздардың осы шегерілуі, күндіз болу өте ыңғайлы, қазір өте жақсы. Шаршамай барып шаршамай қайтамыз. Бірақ тойды сағындық, тойдың болғаны дұрыс. Тоймен біз қазақ халқы солай көрінеміз. Жалпы әншілердің еңбегі зор, оңай емес, әр баладан әр балаға кетеді. Талай көрдім өзім. Бір сұрағым, енді осындай карантиннан кейін сіздердің гонорарларыңыз азайды ма? Жақсы. Жаңа ғана сұрағанбыз біз. Жақсы, рахмет. Салтанат, жарнамадан кейін қосқан болып тұр ғой бағдарламаны. Иә, біз бұл сұрағымызға негіз жауап бердік. Иә, біраз көп гонорардың бағасы түсті. Иә, мына нәрсе, қазақта сөз бар, той десе қу бастамалайды дейді. Иә. Қазіргі кезде бірақ қоғам арасында пікірлер бар. Қазақ тым көп той тойлайды дегенде пікірді естіп жүрсіз. Қазақ қоғамы, қазақ халқы қай тойларды міндетті түрде тойлау керек, қайсылары міндетті емес, көрпеңе қарай көрсін деп қою керек. Соны айтыңызшы. Енді ол баланың тойы. Иә? Жалпы қазақ әрбір баласының жетістігін, қуанышын, әрбір қадамын тойға айналдыра білген халық қой.
сондай ақ үлкен кісілердің мерейлі тойы, үлкен жасы, күміс той, алтын той, бриллиант той деп сондай бір өнегелі керемет тойлар неге тойланбасқа, иә? Оның тәрбиелік мәні қандай? Қаншама жылды артқа тастап, бірге өмірдің қызығында, шыжығында өткеріп, қаншама бала шағаны, немере, шөбере, шөпшек сүйген сондай бір өнегелі ғажап ғанибет тойлардың куәсі болып жатамыз. Сол сияқты жастардың үйленген тойы. Енді мен ойлаймын, бір артық той дейтіндей, адамның жылына бір келетін өзінің жеке меншік мерекесі де, туған күні де бір өз ортасында шама-шарқынша аталып өту керек деп ойлаймын. Өмірде, мына қысқа өмірде дейміз, иә, мәнді де сәнді қып өткізу, әрбір күніңді ерекше қылып көңілді өткізу, әрине ол адамның өзінің мүмкіндігіне де байланысты шығар. Сондықтан да сіз жыл сайын туған күніңізді атап өтесіз бе? Жалпы былтыр Түркияда болдыңыз. Иә, мен өзімді ғана емес, әйгерім, мен жалпы сондай тәрбие көргенмін. Бір қонақ үйге келсе, өзімен бірге жаңағыдай 10 ырыс несібесінің 9-ын сол шаңыраққа тастап, біреуін ғана ішіп жеп кетеді дегенде тәмсілдер бар ғой. Демек, біз қонақ шақырған сайын, біз көпшілікпен тымысыраймай, барыңды шашып, жаңағыдай бөлісіп, қуаныш қайналдыра берген сайын, сенің өмірің жасың жасара түсетіндей, өмірің түрлене түсетіндей, жан-жағыңа жақсылық, нұр, шуақ, шапағат сыйлайсың. Той деген жақсы ғой, жақсы энергетика, жаңағыдай көңілден көңіл су ішер дейді, көптен көрмеген жақсы достарыңды жинайсың. Ол да бір себеп, мысалға, иә. Әрине, тұрмысты, сананы тұрмыс билейді деген де бар. Сондықтан да адам жақсы өмір сүргісі келеді. Әркім өзінің әр күнін мереке қылып, ерекше болып өткенін қалайды. Бірақ кейбір өмірде мынандай да адамдарды кездестіріп жатамын. Мүлдем көршінің үйіне де кірмейді, ешкіммен араласпайды. Жұмысқа бір ізбен барып, бір ізбен келіп, ешқандай аралас құралас жоқ. Ондай өмір, мен ойлаймын, ол мүмкін емес, олай өмір сүру. Жақсы. Ол мен үшін өте түсініксіз, Құдай сақтасын. Карантиннен бастадық қой әңгіменің барысына. Мына сауал. 2020-да той тоқтағалы бері әншілердің кейбірі инфо-цыган секілді түрлі ойындар өткізуге, түрлі курстар сатуға көшіп кетті. Оларға пікіріңіз қалай, әріптестеріңізге? Енді әркім өзінің білгенше амал әрекет жасап жатыр. Оны сөгу керек па, жоқ па? Оны мен емес сөгетін. Ол қатарда мен жоқпын. Өзімнің ақылым өзіме әрең жетеді дегендей. Сондықтан мен өз ақылымды, өз білген түйгенімді өзімнің балашағама, отбасымның тәрбиесіне, солардың жаңағыдай өмірінің жақсы болуына жұмсайын одан да. Менің өйтіп жалпылама асып тасып атқан, біріншіден білімім, ақылым, соншалықты тәжірибем де жоқ шығар. Ал бірақ өзімдегі барымды мен өзімнің айналамда да жетіп жатыр. 6 балапаным бар, отбасым, мектептерім бар. Менің өз бір басыма жететін айтамын десем дейсіз. Айтамын десем, бөлсемін десем жеткілікті. Сондықтан да әр адам білгенше амал жасайды. Сондықтан да әркім өз үшін жауап берген дұрыс шығар деп ойлаймын. Енді қарақат, мынандай мәселе. Ең бастысы адалынан табыс тапса екен деймін. Нанды адалынан жесе дейсіз ғой. Нанды адалынан жесін. Иә, ешкімді алдамау, сөз хақысына қалмау. Себебі ақыретте бәріміз жауаптымыз ғой. Әрбір сөзімізге, қараған көзімізге, іс-қимыл әрекетіміздің барлығында біз ақыретте жауап береміз. Сондықтан да әрқайсымыз өзімізден бастайық. Мына нәрсені сұрай кетейінші, жаңа айтып жатырмыз ғой, біз мерейтойлар жасаймыз дейміз, енді тойдың жаңағы, той жасаған барысында жаңа салт дәстүрлер, енді салт дәстүр емес шығар, жаңа кейбір қиғылық тірліктер бәрін шошытып отыр. Жоқ, дәстүрдің тозығы бар, тозығы бар дейді. Сіз тойға барған кезде қазақтың осы салт дәстүрін ұмытпайық, мынаны жаңғыртайық деген сәттер болды ма? Нені жаңғырттыңыз және қандай көздерден, қандай кітаптан, қандай дүниелерден қарайсыз тойды жаңғыртудың және қазақтың ұмытылып кеткен дәстүрлерін жаңғыртудың жолдарын? Жалпы жаңғыртқанда негізі қазаққа еш нәрсені үйретіп қажеті жоқ. Барлығы барлығы түсінікті. Ондай алып баратқан жаңалық ашатында еш нәрсе жоқ. Мысалға, тұсаукесер тойда балаға бір нәрсе затты таңдатып жатады. Домбыра, ақша қойып, кітап қойып жатады. Ол қазақтың дәстүрінде жоқ нәрсе. Ол кәріс ұлтының, мысалға, бала бір жасқа толғанда олар үлкен ұлан асыр той жасайды. Ол кәрістердің салты алып келгенде. Бірақ әдемілік үшін, қызық үшін жасалғандықтан біздің қазақ соны қайталап жүрген жайы бар. Осы мәселеде мен ескертемін. Міндетті түрде балаға отырғызып қойып, бірне таңда да таңда деудің еш қажеті жоқ. Ол тіпті бізге тәнді нәрсе емес. Ол тек қызық үшін жасалған
адамдарға көңілді болу үшін жаңа әр жағында ырым деген нәрсе бар. Сондықтан да сондай-сондай бір болар болмас кейде бір еліктейім деп, ең қиыны мынау шетелге еліктейім деп, иә. Бір қарақат, осы орайда мен бір сауал қоямын, оған сіз жарнамадан кейін жауап бересіз. Гендер пати дегенді қазір бәрі жасап кетті, иә. Енді 7-ші рет бөпелі болатын болсаңыз, осыны жасар ма едіңіз? Жарнамадан кейін ойланып алыңыз. Иә, жаңағы шетелдік Европаға еліктеудің бұл бір анық көрінісі. Шар жарып жүргендер ғой. Шар жары болма қыз ба енді. Ол да қызық үшін шығар. Тіпті жас отбасыларына жарасатын шығар. Мысалға, біздің жағдайда ол ерсі деп ойлаймын. Үлкен кісілер де жасап жатты ғой осылай. Жасай береді ғой енді, қайтсын, жастардан қалса ма. Бірақ мен өз пікірімді, өз ойымды айтып отырмын. Демек, сіздерден күтпейміз. Қыз бола ма, ол жаратқан бір Алланың бұйрығымен, болатын нәрсе. Сондықтан да қызық қуғанның жөні осы екен деп, тіпті бір терезеден кіріп жатқан нес. Жаңағы атайдың ата үлкен кісілердің сауын кесіп жатыр, көрдіңіз ғой? Иә, иә. Сондықтан жаңа енді өмірде талай қызық бар дегендей. Иә, бейнежазбаның басында айтып қалдым ғой, жаңағы енді бір келінді терезеден, екі бала қатар келсе, бірінің есіктен деген. Мен Маңғыстау өңірінде көрген дүнием, бұл сіздіңше бұрыс па? Мен қабылдай алмадым. Неге есіктен кіре салмайды дейміз? Иә. Енді бұл шоу ма, не нәрсе? Ерекшеленгісі келген шығар мүмкін. Қазір мына көбіне адамдар Инстаграмда, әлеуметтік желіде хайп үшін, барлық қаралым көтеріп, өздерін көтеру үшін түрлі әрекеттерге барып жатыр. Тіпті хайптың негізіне барып атқан әншілер ғой, қарап атқан неше түрлісі жасап. Жоқ, ол тіпті әншілерді қойыңызшы, енді ол шоу бизнеста жүрген шоу бизнестің өкілдеріне ол тән шығар мүмкін. Ал енді жай мынау қарапайым әртүрлі болып жатқан жандардың өзі өздерін танымал ету үшін жаңағыдай қатты жұлқып тұрып билейтін әншілер бар, иә. Неше түрлі көп қой, әлеуметтік желіде ашып қалсаңыз жаңағыдай жерге жата қалып ешқандай комплекс жоқ. Ұят ау, мен қыз бала екенмін ау, маған осым ерсі емес пе, мына жерде үлкен кісілер қарап отқан жоқ па дегеннің барлығын сырып тастаған, бәріне дайын ше. Сондықтан да соның құрбаны болып кеттік та бәріміз. Жаңағыдай инстаграмда әдемі көріну үшін барлығын сарып кетеміз да соған барымызды саламыз. Сол не үшін керек мысалға? Сіздіңше 21-ші ғасырда қазақ қандай болу керек? 21-ші жылда қазақ, жалпы қазақ қазақтығын сақтау керек. Қазаққа тән қасиетінен айырылмау керек. Ол қандай? Тәубесі бар. Әрбір мені қарап отыр, мені жас ұрпақ маған қарап өсіп келе жатыр деген сияқты өзіне бір жауапкершілігін сезіну керек адам. Осы жасап отқан әрекетім қаншалықты менің дұрыс дегендей. Кейде бір 80 жас тойға барған кезде апаларымыз шаштары аппақ болып кеткен, соны бояп алып, жаңағыдай ашық тіпті кәлте көйлек киіп, сондай жағдайды көргенде тағы да қынжыламын. Әр нәрсе өзінің уақытымен, сәнімен жүру керек қой. Әр адам өзінің жасына лайықты іс-әрекет қимыл жасау керек деп ойлаймын. Әдемі қартаю деген сол ғой енді, иә. Қарақат не үйретіп отыр деп ертең сізді сынап парақшаңызға жазып жүрмесін. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Ол кісі не дейді екен, қабылдайық. Алло. Алло. Саламатсыз ба, айта қойыңыз. Мәңгүрдің хабарын жақсы көріп жатырмын. Өте мына қалмақ тәрбиесі бар. Сосын мынау не ғой, мына қарақатқа айтарым, осы қарақатпен алтынайды сондай құрметтейтіне түрге алып көшіп кетті деп сондай хабарлама айтты теледидардан. Сонысына қарасы бұл біреу сойыс секіреді, біреу соңғы сетіз ерді сыйламағаныма қалай басқа жаққа кетеді деп осы халық арасында көптеген әңгімелер болды. Мына хабарларыңызға рахмет. Келді ғой, міне енді қарақат отыр ғой алдарыңызда, алтынай да елде жүр. Жоқ, түсіндім, бұл кісі негізі бұл тақырыпта осы әңгімені көп естеймін, жиі естеймін, бірақ бір шамасына өзімнің жеке парақшамда да анық кәдімгі түсінікті тілде жауап берген болатынмын. Әйгерім, өзің жақсы білесің, біріншіден кәдімгідей үй қамақта отырған індеттің өршіген уақытында
мен аяулы анамнан айрылдым. Одан кейін 3 айдан кейін өмірге сәби келді. Күздің қара суығы етін, балалардың барлығы қашықтан оқуда. Сол сәтте мен адам болғаннан кейін жан дүнием жылулықты қалады. Мүлдем айтады ғой, бойым сыймай кетті. Мынау күнделікті еститініміз, көретініміз, жан дүнием, ауа райы барлығы соншалықты мені басқан кезде адам ретінде жолдасым айттым. Бір жылы жаққа шіркін жол түссе, бір мына іштегі шерді бір тастап, бір жеңілдесем деген бір адами тілегім болды. Жаратқан Алла қолдап, біз бір арнайы бір соған билет алып жоспарланған шаруа емес еді. Жаратқан Алла тілегімді қолдап, бізге шақырту түседі достарымыздан. Сол менің жан күйімді сол сәтте қасымда болған жақсы түсінген достарымыз соны ұйымдастырады, бізді шақырады. Сөйтіп біз қараша айында жол түсіп барамыз. Жып жылы, дәл мен қалаған ауа райы, теңіз шулап атыр. Сөйтіп кішкентай қырқынан енді ғана шыққан сәбиім бар. Көзімнің жасы әлі арылмай, ішім шер жаңағыдай, қайғым мұңмен жүрген кезде маған сол қажет еді. Демек, біз сол жаққа бардық, бір 10 шақты күндей болып қайтамыз деген кезде, ана жердің ауа райы да барлығы сондай балаларға жақты. Әсіресе біз баланы ойлаймыз ғой. Менде дегенің 4 жас, шеттей балашаға, оның үстінде барып жатқан сабақтары жоқ. Енді сондай жып-жылы жерде өмір сүре тұруға, балаларымыздың ширап қанаттанып алуы үшін мүмкіндік туып тұрғанда біз не үшін осы індетпен бірге жағаласып кері ұшып келеміз 10 күннен кейін. Сөйтіп те шамалы бола тұрайық дедік. Сөйтіп бола тұрғанымыз бір жарты жылдан уақыт болды, бірақ біз түбегейлі көштік деген әңгіме болған жоқ қой. Тастап кеткен қарақат жоқ. Қалай болды? Ол мүмкін емес. Қыдекең мен қарақаттың басқа елде өмір сүруі, басқа жерге қоныс аударуы мүмкін емес. Ендеше сізге айтарымыз, енді мына сауал қойылды, жауап берілді. Сізді қолдайтын, қорғайтын жақсы адамдарыңыз көп болсын. Осы бір тамаша әнді біз бірге тыңдайық. Біздің бендпен бірге. Осы жерде, студияда. Жақсы. Бәрекелді. Құрметті көрермен, ауысын шығарып қойыңыздар. Сіздер үшін мың бір күннен. Жақсы адамдарды әртүрлі жағдайда айтып жүрміз. Домбыра болса, айтсақ айтайық. Бүгін айтпағанда қашан айтамыз дегенде, қасиетті айда барлықтарыңызға жақсылық тілейміз, жақсы адамдар. Аман болыңыздар. Алла Тағала барша тілек ниеттеріңізді қабыл етсін. Бастаңыз. Қандыз. Өзі осылай бір аяқ астынан болған нәрселер әрқашанда сәтті шығып жатады. Ең бастысы ниет, ең бастысы көңіл деп ойлаймын, қабыл алыңыздар. Ал кеттік. Беу деңіз. Жақсы адамдарым, жақсы амалдарым, жақсы амалдарым.
адамдар, бақытты өмірдің басқа адамдарын, тектілік менен татулық дейтін, берік болсыншы басқа малдарың. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, кем емесіндер патшадан бәрің, бес күн өмірде жақсы алсын ылғи, жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарым. Жасай беріңдер, жасай беріңдер, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым. Рахмет, қарақат. Бізге келіп, сізге көп-көп жақсы адамдар көп болсын, ел аман жұрт тыныш болсын. Амин. Сізге алғыс айтамыз. Рахмет, көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, сіздердің естеріңізге сала кетейік. Қазір біздің бағдарламаның, яғни мың бір түннің соңында қарақаттың жаңадан шыққан әні, яғни замандастарға түсірілген бейнеклиптің тұсауы біздің арнада кесілетін болады. Яғни бәрекелді. Ендеше әйгерім жайғаса ғой. Ау, шалттан кетсің ғой, мәннен қатты кетіп қалсың сен негізі. Әрине, жақсы. Жақсы, құрметті көрермен, ардақты ағай, мен жаңа той туралы айтып қалдық. Алды мен мына бір бейне жазбаны көрейікші. Көрейік. Қанекей. Иә, көрейік, қанекей. Бізде ахула жеген ағайындар. Ой, шіркін десе. Рахмет. Иә, енді дәл осы акуланың әңгімесі енді біраз желде таралды. Әбдіжаппар Әліқожаның тойында деді. Құрметті көрермен, құрметті камералардың бірін мен бері қарай шақырамын. Дәл қазір мен телефон байланыста дәл осы акуланы дайындаған аспаз Бағдат мырза. Ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай? Ассалаумағалейкум, назарыңызға. Жағдайыңыз жақсы ма? Шүкір, Аллаға шүкір. Алуаразаларыңыз мүбәрәк болсын баршаңызға. Сол ауыз ашарды акуламен жасасақ па деп ойлап отырық. Біз де дәмін татқымыз келіп отыр. Бағдат мырза, бұл сіздің акуланы бірінші дайындауыңыз ба, әлде тәжірибе бар ма еді? Жоқ, тәжірибе бар. Бұл енді осындай арнайы тапсырыстарда жасаймыз. Бір төртінші рет па жасауым. Әбдіжаппарға дейін де жасадық. Негізі Әбдіжаппардың тойында енді ол жерде медени адамдар көп болғаннан кейін қызу талқыға түсіп кетті. Оған дейін де негізі Алматы қаласындағы бұрын 2005 жылы салынған Тропикана деген мейрамханада часто дайындалатын негізі. Бұл енді Қазақстанда бірінші рет емес, дайындалып тұрған біршама мейрамханаларда да бар десек те болады. Құны қанша екен, Нартай? Сұрап жүрші. Бір акуланы қанша теңгеге әкелдіңіздер? Ол енді бағасы әртүрлі. Бір акуланың бағасы шамамен 70 мыңмен 200-300 мыңға дейін барады. Бір килограмм акула бағасы 15 мың теңге тұрады. Теңгемен. Теңгемен есептегенде. Иә, теңгемен есептегенде 1 килограмм. Қанша килограмм шығады бір акуладан? Әртүрлі, ол енді жаңағы аулаған балықшыларға байланысты, ол жерде сіз айта алмайсыз, маған 2 кило акула керек, 3 кило, олар қандай балықты ұстайды, сонша сізге айтады, міне бізде 9 кило акула бар, жаңағы 10 кило акула бар деген. Енді максимум 10-15 кило акулалар ғой. Жақсы, ой, шіркін қазақты айтсаш, акуланы қойдаңдағандай таңдайтын болып тұр ғой. Жақсы, анау акула Әбдіжаппардың тойындағы Америкадан келіпті дейді, рас па? Иә, Америкадан алдырттық. Негізі Тынық мұхитынан алдыртамыз. Біздің Қазақстанда үлкен сондай теңіз өнімдеріне тапсырыс қабылдайтын үлкен компаниялары бар. Ақшаңызға любой нәрсені әкеліп береді ол сізге. Ақша болса болды дейсіз ғой, бәрін тауып береміз дейсіз ғой. Енді 400 адамға дейін шақырылыпты деп естідік Әбдіжаппардың тойына. Акуладан бәрі дәм татып үлгерді ме, жетті ме? Жоқ, енді ол жердегі акуланың бір шағын ғана бір 3,5-4 килолық акула болды. Ол жерде енді шоу ретінде шығардық, барлық адамға жетпеді. Шоу қылып шығардық, шыққаннан кейін жаңағы өзіміздің арамыздағы адамдарға енді бір 15-20 адамға жетті, енді барлығына жеткізу мүмкін емес қой. Ол кішкентай акуланы керек адамдар жеген ғой. Балық десе, асып кетсе, бэндті келісетін шығарсыздар. Сазан ғой енді былай қуырып жіберіп жайлап, мына мен жеп жібереміз, қалтаны ауыртып қалдырмасын деп бісміллә деп отыр. Ана акуланың бір айырмашылығы бар ма етірі? Акуланың еті кәдімгі судак балығы бар ғой. Ол соған ұқсайды, бірақ кішкене пластмастың дәмі келіп, кішкене қышқылдау, ащы, сондай бір өзінің бір ерекше дәмі бар. Бірақ акуланы пісіретін адамдар болса, оның дайындау тәсілі бар. 12 сағат бұрын уксусовый суға салып қою керек. Себебі акуланың жаңағы зәрі өзінің денесінде жүреді, соның бәрін шығару керек. Аммиак бар дегендей.
оның дайындалуының өзінің ережелері бар. Соны мұқият болу керек. Арнайы аспаздар дайындамаса, оны үй жағдайында кішкене абайлау керек. Жаңа акуланы неге салып қойды ұмытпа, жарай ма? Суға ма? Бағдат мырза, менде мынадай сауал. Енді сіз айтып жатырсыз, Әбдіжаппар медийный адам болғаннан кейін, ол жерде сондай адамдар, танымал адамдар келгеннен кейін бұл видео тарап кетті, негізі бұл таңсық дүние емес деп, иә? Сіз тағы қандай эксклюзивті тағамдар дайындадыңыз біздің қазақстандықтар үшін, біздің той үшін? Енді ондай кобраны үшін, иә? Ондай басқа дайындаған жоқпын, жирафтың етін дайындадым, пілдің етін дайындадым десең, әзіл. Жоқ, Бағдат мырза, былай сауал. Жаңа енді төртінші дайындап тұрдым дедіңіз ғой. Бұған дейінгі үш клиент кіме айтыңызшы, мүмкін чиновниктерді атап қаласыз ба, эксклюзив жарып жібереміз бе мына жерде? Жоқ, жоқ, ондай кісілер емес, Алматыдағы бір қарапайым адам ақылға бермейді енді, бағдат келсекші. Алматыдағы мейрамханаларда тауда болды біреуі, біреуі мен ол кезде жаңағы бастап жүрген студент аспазбын. Жаңағы сол кезде менің шеф-поварым, жаңағы менің бастығым сол кісі дайындаған болатын, сол кезде бірінші рет көрдім. Одан кейін үшінші рет өткен Әбдіжаппардың тойында өзім жеке дайындадым. Төртінші рет өзімнің тойымда осы жақында үйленген болатынмын. Енді аспаз болғаннан кейін Бағдат немен таңғалдырады екен дегеннен кейін 12 килолық торт жасадық, өзіміз пісірдік. Одан кейін жаңағы акула. Енді тойымыз солай бір, былайша айтқанда өз еңбегімен жасаған той ғой. Келінге айтқан болып тұр, үйде акула ұстайтын қармағым бар деп. Енді бар ғой. Рахмет сізге, Бағдат мырза. Мына сауалды қоя кетейінші, Бағдат. Дәл осы акуланың видеосын көргенде адамдар бұл ысырапшылдық, бұл не деген дарақылық деп сөгіп жатыр. Мұның дарақылық екеніне келісесіз бе? Жалпы келіспеймін, енді бәрі ойлап жатқан шығар. Бұл жерде біршама акуланы алып, біз тек қана алғанымыз сәл ғана бір 3-4 килолық акула, бір естелік қой енді ол да. Ешкімнің ақшасын ұрлап алған жоқпыз, өз еңбегімізбен тапқан акула. Оның бір алып баратқан бағасы да жоғары емес, әрі кетсе бір 100 мыңның айналасына шықты. Жапардың тойындағы акула 70 мыңға шықты, где-то сондай 700 мың айналасы. Өзім тойымдағы акула где-то 120 мың айналасына шықты. Оның тағында сетке баяғы бар. Жалпы келетін болсақ, бұл қалау болып келеді. Оны мен алдым аспаздардан да, барлығынан да сұрадым, арнайы. Бағдат мырза, рахмет. Түсінікті, иә, шынымен де. Қолым штатив болып кетті. Иә, рахмет сізге. Шынымен де, қымбатты көрермен, біз не айтқымыз келеді? Иә, біз акулаға жарнама жасағымыз келіп отырған жоқ. Біз бұл жерде тойдағы, қазақтың тойындағы ысырапшылдыққа жол берілмесе екен деп. Және Нартай, халық бізде ренжімей, мына нәрсені ұқса. Нартай мен Әйгерім не айтып отыр деп, иә? Көрпеңе қарай көсілдеп жасайды ғой әдетте. Иә. Мен айтып отырмын, мысалы, көрпесіне қарай көсілу керек. Егер қолынан келсе, мүмкіндігі жетсе, адал жолмен ақша тауып, оны өзінің қызығында шашқысы келсе, әрине әр адам өзі біледі, бірақ дегенмен де қазақта көрсе қызарлық деген бар. Міне, Әбдіжаппар жасады, Нартай, мен неге жасамаймын, акуланы әкеп, мен неге қонақтарыма тарту етпеймін дейді ғой. Сондықтан бұл жерде ысырапшылдыққа жол берілмесе екен деп мен жарнамаға кезек беремін. Енді алдымен күннің сауалын айта кетейік көрерменге, иә? Тойдағы ысырапшылдықты азайту керек па деді. Құрметті көрермен, көрсетілген QR-кодқа камераңыз жақындатсаңыз, біздің парақшаға өтіп дауыс бересіз. Иә, жоқ, немесе қазақтың тойы бітпесін деп осы нұсқалардың біріне жауап бересіздер. Біз қорытындысын айтамыз. Ал қазір шағын жарнама, одан кейін инфо сығандар елді алдарғандар. Ендіше жаңа ғана жарнаманың алдында айттық қой, біз арнайы сауалнама дайындадық. Елдің ағайынның пікірін білейік деп, өйткені халықтан асқан билік жоқ. Сіздің әрбір пікіріңіз біз үшін маңызды. Тойдағы ысырапшылдықты азайту керек пе дедік. Дәл қазір бізде бар мәлімет бойынша 77% тойдағы ысырапшылдықты азайту қажет депті. Қалғаны енді азайтуын қажет жоқ, енді бағана сен айтқандай көрпесіне қарай көсілсін дегені ғой. Құрметті көрермен, патша көңілдеріңіз білсін, ең басты жаңағыдай дарақылыққа жол бермеу керек. Және акуланың етін жейін, басқа да бір дүниелер жасаймыз деген кезде анау бала шағасына тамақ тауып бере алмай қиналып әлеуметтік жағдай әл үстінде жатқан азаматтардың да кейде сіздердің парақшаларыңызды көретінін, жұтынып қалып жылап қалатынын ұмытпасаңыздар деймін. Иә.
Дұрыс айтасың, Артай. Біз бүгін бағана анонс жасап едік қой, аңдатпа. Сол кезде айтқан болатынбыз, инфосығандар кімдер, оларға қалай алданбау керек деп, осы тақырыпты кеңірек толықтыратын боламыз. Ол үшін біз студияға қонаққа әнші, жыршы, термеші Айгүл Елшібаева шақырдық. Отырыңызды ұстырып тұрамын. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Құлпырып кетіпсіз ғой. Енді елдің алдына шыққан соң жарқырап шыққанға не жетсін? Бірінші сауал былай. Осы инфо сұғандар, халықты алдайтындар мен құзырлы орындар күресіп жатыр. Қоғамның арасында сіз олардың жанын қоймайсыз дегі. Сіз алданып қалдыңыз ба, Айгүл ханым? Неге сонша оларды бір шыбықпен айдап жүрсіз, алдыға салып? Мен өмірімде инфо цыгандармен арпалсам, олай халыққа жаңағыдай осындай мәселе туындайды деп өмірімде ойламаған. Мен ең бірінші аффирмация деген қарсы болдым. Мен баймын деп мың рет жатып алсаң байысың деген. Жаңағы Құралай ханым мен Тұрсынбаеваның екеуінен бастадым ғой. Содан кейін маған мына Құралайдың сабағын жіберді. Ошақбаева Құралай ғой, Құралай ханым деген атпен. Содан қарасам, ол бәрі психологпын деп айтады да, желдерге дуа үйретеді деген. Ол дуадан өлген адамдар бар, ол дуадан жындарып кеткендер бар. Солардың барлығы маған фактімен жазған кезде мен қалай отырамын? Мен халықтың алдында жүрген адаммын, оны мен айтпасам көм айтады. Мен себебі ол жерде бір дастарқандаста болдым олармен. Мен оларға құрметім бар еді. Бірақ осыдан кейін араластыңыз ба, я олармен жақын? Мысалы дастарқанда соқпаламыз ба, мысалы біз жаңа қарақат бәріміз бірге араласамыз, енді дастарқанда соқпаламыз ғой. Содан басталды. Содан жаңағыдай мен жаңа Құралайдың ханымға солай мен ол ешқандай маған кешірім сұраған жоқ. Мені ең бірінші өтірікші, өсекші деп айтты. Мен сондықтан менің намысыма тисе, мен өзім сондай мінезімде адаммын. Мен біреу намысыма тиме, мен аямаймын десе. Аямаймын. Маған өзіме тәрбиемде солай. Біреуге тиіспе, бірақ тиіссең, біреу тиісе ме, оңдырма деген мен тәрбием солай деген. Сондықтан мені қалай айтсам, менің өзім табиғатымда мен адалдықты және де шындықты қалайтын адаммын. Және де мен білімді адамдарды құрметтейтін адаммын. Және де мен өзім ғылым жолында, музыкатану ғылымында өзімді қосқан үлесім бар. Ғылымның қадірін білетін болған соң, мен мына психология ғылымындағы дәлелдемеген нәрселермен елдің психологпын деп елдің басын ауыртып, жаңағыдай дуамен елді дуалап, ақыр аяғында өлімге апаратын нәрселер болып жатқанда мен қалай тоқтаймын? Осы жерде бір секунд. Өлген адамдар қай жақта, кімдер, әйел ме, ер адам ба? Мысалы маған екі адам хабарласты. Екеуі, біреу өзімнің жерлесім, қарап отсам, сол жаңағы журналист қыздың анасы айтты, менің туған апамның кластасы екен. Сол Құралайдың өлген кезде Құралайдың бүкіл нәрселерін алып келді, бүкіл дуасын да жасаған, барлығын жасаған, өлген кезде басынан шіріген лимонға дейін шықты деді ғой. Содан екінші жезқазғанда, недегі осы екі бассыздағы бір әйел шықты, ол менің қызым үйленейін деп бір бай жігітті дуалаған екен, ең соңында оған да өлген кезде басынан шіріген 40 ине шаншылған лимон шықты деді ғой. Мен оны білген кезде оны жолатпас едім ғой деп еңіреп жылаған кезде мен де анамын. Мен де сондықтан жаным күйді. Мен сондықтан мына Құралайдың және басқалардың несіне жек көрісті болдым да, мен олардың жасап отқан бизнесі ғой ол былай қарасаң. Мен олардың бизнесе қарсы болғандай, мені өтірікші деген соң, мен оны дәлелдедім. Себебі әбжат деген ғылым бар, әбжатты Бердер қаридан алған, бірақ ол әбжат деген өте тылсым ілім, ол Құранның ілімін. Кезінде молдалар суды теріс ағызған ғой. Сол теріс ағызу деген ол бәрі ілім екен. Ол Құранды білген адамдар жасайды екен. Сол мынау керісінше өзінің байуы үшін ана адамдарға керісінше үйреткен. Сонда ана Бердер Харидан алған нәрсені сандарын, Құранның аяттарының санын жаңағы басқаша істеу арқылы адамдарға жын кіріп кетеді екен. Және де өлі суицид дейді ғой, суицид болады, көптеген нәрселер болады екен. Мен қалай маған бәрі зарлап жылап жатса, мен қалай қарап отырамын? Сондықтан мен халықтың өкілі ретінде, қазақтың дәстүрлі әнін айтып жүрген жыршы термеші ретінде менің айтып отырған термелерімнің барлығы діни сауатты молдалардың ана Бұхара мен Көгалташта ана мірапта оқыған жыраулар болғанда сол молдалардың жазып кеткен термелерді қарап отырсам. Мен соны айтып отырып, мен діни сауатым болса, неге мен оларға айтпасқа болдыра аламын? Бәрінің ашығын айтамыз ғой бүгін. Иә. Енді сіз Құралай ханымға ерекше жүйліктіңіз, оның ішінде құрбыңыз Айнұр Тұрсынбаеваны айттыңыз, иә? Жоқ, Айнұр Тұрсынбаева мен аффирмациясына қарсы болдым. Және де оған тікелей айттым, Айгүл, Айнұр мына суға табындырма елді деп, ол кешірім сұрады елден. Мен білген жоқпын, ол Зеландтың еңбегі деп айтты. Соны оқып айттым деп, ол елден кешірім сұрады. А одан кейін
Бағда күлген сынықшы бар ғой. Әлі күнге шейін тікелей эфирде суды қойып қойындар деп Кашпировский ұқсап, елдің бәрін суға табындар отыр. Ал оны білмейтін адамдар отырады. Ал негізіне молдалар, ана суға ішірткі салып, Құранның аяттарымен емдеген адамды. Мен оны әулелердің кітабынан оққаннан кейін, мен қазақта мынау адасушылық болмасын, Аллаға серік қосу деген ең күнә дейді ғой. Сондықтан мен Құран аяттарымен ем болсын, шипа болсын деген нәрсемен құр суға табындырып, елді Құдайдан бездірмесін деген ниетпен айттым. Иә, бізде видеосы бар Бағдагүл. Сізден кешірім сұрағаны бар еді ғой сол кісінің. Менен кешірім сұраған жоқ ол. Әлі күнге шейін мен сол айтқаным үшін, мен оның ата жауындай, менің атыма көп көп балағат сөздер айтқан адам ол. Ендеше сізге де жаңа қоқыламыз көрейікші қазір. Видеоны көрейікші. Қанеки. Кешірім сұрап атым жаңа айбат кешірім сұраса жақсы дейді ғой, жақсы. Мен еш... Мен өзім осы техниканы... Менің айту каналы... Ренішім жоқ. Батаға да кірім, мен неғыласыңдар? Енді көңілдерің қалып жаңа кешірім сұрап атым, мен басым кеміс деп жатсыңдар. Мен одан да бұрын сендер маған қымбат болдыңдар да. Жақсы рахмет. Бұл деген анау адайларға кешірім сұрап жатқан жері. Бұл жерде өзі айтады, мен психикалық ауруға ұшыраған адам шығармын дейді. Сондықтан мен солай шығармын, мен сондықтан айтқан шығармын деп. Ал кешірім сұра, ол жеке менен ешқандай кешірім сұраған жоқ. Ал егер мен мысалы заң жүзінде қабылдай қарайтын болсам, оны сотқа да беруіме болады да мысалы. Мені балағаттаған үшін, мен елдің алдында жүрген адаммын. Мына нәрсе ең жаңа шығармашылық ұжым солай деп түсініп қалған екен, келесі мұқият қарау керек мұның барлығы. Мына нәрсе діннің атын жамылған, тақуа болып киінген, діннен сауаты жоқ өтірікші инстасығандар деп бір соғып тұрмыз. Жақсылап тұрып, кімдер атын атаңыз кеттік бірінші. Мысалы қараңыз, инста циган емес, негізі инфо циган деген нәрсе, мен ол атауға инста циган деген атауға енгі енгізген менмін негізі. Негізі ғылыми тілде зерттелген инфо циган. Ал діннің атын жамылғандар айтайын, тыңдаңыз. Бұл діннің атын жамылғандар өздері хиджаб киіп алады, елге сексологтар сабақ үйретеді. Кімдер? Әй, жыныстық қатынас туралы. Қай дінде? Дінде ең бірінші нәпсіңді тыю керек қой. Бұлар нәпсіні емес, нәпсіні қоздыратын, шайтанның жетегінде кеткен нәрселерді үйрететін адамдар. Мен мысалы, анау тренингтер болып отырады ғой. Тренингтерде кімде сексолог дейді, ал одан қыздар маған жазады, не үйрендіңдер жаңағыдай десем, айт, анау деген адамды жезөкшелікке тәрбиелейтін нәрсе. Айгүл ханым, қазір жалпылама айыптап отыр деп тағы сөгуі мүмкін. Есімдері бар ма бұлардың? Мен оны инстаграмда парақшасынан естимін оның мен атын айтып. Ол бүкіл ютубта жүр. Ютубта сен сексолог деп қарашы, солардың барлығы да атын білмеймін, кейбірлері жаңа псевдонимен шығады ғой. Бүкіл ютуб арнасын қараңыз, сексолог дегеннің қайсы мағынасы, олардың барлығы да қазақтың қыздарын жезөкшелікке тәрбиелеп жатқан адамдар. Сіз енді осы инфоциғандар... Себебі айтайын. Себебі бізде қалай? Қазір айтады ғой, әйелдердің саны көп, еркектер аз. Ана әйелдер қалай жаңағы семьясын ұстайым деп, жаңағы еркектердің көбісі... Бұл дәлелденбеген ақпарат ресми. Осы жөнінде олар өзін семьясын сақтау үшін енді қайтем деген жаңа жан жырады ғой өздері. Ана күйеу ойнаумен ойнас жасап жүр. Ойнас деген күнә ғой, мысалы зинаға жатады ғой. Сондай діни сауаты аздардың барлардың өзі сондайға барып жатқанда, ана байғұс әйел өзінің семьясын сақтау үшін енді не істеймін деген нәрседе осыған барып тіреп қояды ғой олар. Сен ана осы ғылымды игерсең, ана ілімді игерсең, сен сол кезде ғана семьяңды сақтай аласың деген. Мен сондықтан жаным күйеді. Ал сонда махаббат қайда? Сенім қайда? Әйелдің еркекке құрметі, ана жұбайының әйелге деген махаббат қайда? Әйгерім сұрақ қойсыншы енді, иә, сәл кішкентай. Жаңа енді айтып жатырмыз ғой, осы инфоциғандар деп, да, олар кімдер? Олардың құрығына біздің көрермен экранның арғы жағында отырған қалайша түспеу керек, жаңа сіз айтып жатырсыз. Түспеу үшін біріншіден мен жаңа діни сауаты дедім ғой, діни сауаты аздар, жаңағыдай дұға деп дуа үйренеді, сосын жаңа шырмалып жатады, семьясында берекесіздік болады. Ал жаңағы анау мысалы психологпын дейді, ол психолог деп ойлайды ғой, ал олар келеді да мұсылман адамға Будда басқа діндердегі дұғаларды үйретіп қояды жаттатып. Мысалы Құралай ханым Правдинан шақыртты, бүкіл республика салайда қазақтың қыздарына мантра айтқызып қойды. Мантра деген не? Ол Будда дінінің дұғасы. Біз мұсылман болсам бисмилля рахман рахим ағузу биллахи мина шайтони ражим деп айтатын болсақ, олардың ао мао тао дегендер бүкіл республика сарайы солай айтқан ғой. Мен неге қарап отыруым керек оны? Айгүл ханым, жаңа сіз айтып қалдыңыз ғой, маған, мен өзім ешкімге тиіспеймін, маған тиіскендерді оңдырмаймын дедіңіз. Ендеше қазір мына жаңағы сіз атын атаған адамдарды эфирді көріп отыр. Айтуы мүмкін Айгүлді шақырып алып неге оны тек жақсы атақ тігуге тырысып отыр, бізге тиіспейсің. Ендеше сізге жуырда әуе компаниясының тиіскені бар. Әуе компанияның тиіскені. Мен мысалы тіпті тақырып бүйтіп тұр, Айгүл Елшібаева айқай шығарды деп қойыпты. Мысалы қара, мен өзім, менді шын айтсам, мен ешқашанда мен намаз оқимын, мен мұсылманмын деп мақтанатын адам емеспін. Мен 22 жасымнан бетім құлағы қарап 5 уақыт намаз оқитын адамдар, бірақ мен мақтан үшін айтпаймын. Мен Алланың алдында парызым, оны мақтан үшін айтсаң оның сауабы кетеді деп маған ұстазым үйреткен. Сондықтан мен
бір молдадан білім алған адаммын, білдей. Сондықтан білдей бір молдадан. Ал айтайын дегенім, жаңағылар қажды әрекетін, мысалы, әр әрекетін мақтанышпен айтады ғой. Мысалы, кеше мен сол ана орыс тілді адамның қазақша қақылдап қоймады ғой мына қыз деген үшін мені ішіп алған деп, жаңағыдай, ішіп алған мені балағатта деп арыз жазды ғой. Мен оның Қазақстанда тұрып, қазақ тілін білмеген үшін мен айыпты болып жатырмын да, ал мен оны үндемей отыра беруім болады ғой. Ә мен әдейі жарияладым. Себебі біздің қазақ ана Эйр Астанада үш тілді білуге міндетті. Орысша, қазақша, ағылшынша. Ал ол мені қазақшамды білмей маған жала жауып, сол жерде осы жерде бүкіл жаңа Құралайдың нөкері бар. Ана Бағдагүл Сындықшының нөкері бар. Ана мен қарсы болған ісік сол жабылып кетті. О, Елшібаева, сен біре көрдің бе? Бізді шалындырып едің аяғыңды. Алдыңа келді ме деп шықты ғой. А мен бұл жерде тіл мәселесін көтеріп отырмын. Мен екінші жерде шешілуіне біз мен жаңағы сұрағыма жауап алған жоқпын. Екінші рет айтайын. Мына жаңа айтайын деп тұрғаным, мысалы Бағдагүл Сындықшы айтады. Ана әулиеге, аруаққа қарсы болды дейді. А мен аруақ деген нәрсені әрқашан парақшамда аруақ деген Алланың әскері деп сопылық ілімнен мен дәлелдеп және де әруақты адам деген қалай деген нәрселерге әрқашан жауап жүретін адам. Мен ешқашан да әруақты қарсы емеспін. Себебі мен әруақ киелі күш деп онам. Себебі ата бабамның әруақ деген нәрсесі бар. Өтір қояйық, жаңағы мен сауалыма жауап алған жоқпын. Инфосығандардың құрығына қалайша түспеу керек. Енді олар түспеу керек. Бірінші діни сауаттың ашу керек. Барып молдалар тегін отыр мешітте. Солардан неге сабақ алмайды? Екінші, мысалы психолог керек болса, неге психологтың өмір бойы өмірін арнаған адамдар, мысалы Анна деген кісі бар ғой, біле психолог. Сол Құралаймен шыққан кезде ешқандай психологияның теориясын білмейтінін көрсетті ғой өзінің. Сол неге Аннаға бармайды? Мен ең бірінші ғылымда, өзінің білімде нағыз сауатты мамандардың әрқашанда қолдаймын. Себебі олар ғылымды игерген, ілімді игерген адам. Психологқа бару керек, имамға бару керек. Имамға бару. Жаңа мен енді негіз тақырыбым жаңағы бірінші, үшінші, біз мысалы ата бабамыздың салт дәстүрін білмейтіндердің бәрі вахабиске айналып кетті ғой. Мен соларға хиджаб деген қазақтың сөзінде жоқ, орамал, кимешек деп айтты дегенім үшін мен соларға жек көрші болдым ақыр аяғында. Жақсы. Ендеше дәл қазір біз шағын жарнамаға өтеміз. Одан соң Маңбұртындағы тақырыптарды талдауды жалғастырамыз жарнама. Айгүл ханым, сіз өзіңіз осы инфосығандардан, енді түрлісі бар, оның заңдысы бар, дұрыс нәрсе айтатыны, үйрететіні бар, курс алып, жалпы білем алып көрдіңіз бе? Мен өмірімде психологқа барбаған адамын. Мен мыналарға дәлелдейм деп, ақырғанда психологиядағы анау неше түрлі терминдерді, неше түрлі мына Будда ілімі деген барлығын, тіпті осы карантин менің деген мына инфосығандармен қырылумен өтті ғой, 2 жыл карантин. Енді дәл қазір бізбен байланыста балауса, бұл кісінің мамандығы ерекше екен, инфопродюсер. Сіз не істейсіз сонда балауса? Курстар өткіземіз, эксперттермен бірге. Қандай курстар? Не үйретесіз? Мен сізге барсам, қандай болып шығады? Мен үйретесіз дейсіз бе? Мысалға, сіздің эксперттігіңізді курс жайында ақпаратты тасымалдау. Анау сабақ өткізетіндерді жинастырып, соларға жаңағы мүмкіндік бересіз бе? Иә, методологиясын жинаймыз. Кімдер бар ішінде? Ішінде болғанда сол эксперттің өзіне байланысты. Егер эксперт қасына тағы бір қосымша эксперт қосам десе, міндетті түрде ол да болады. Кімдер бар ішінде? Кімдер бар өткізгендер сіздерге келген? Мен сабақ өткізейін деп сізді ұйымдастырған. Маған келген, мен өзім бір психологқа өткізген курсым бар. Және де ағылшын тілінен өткізгенім бар, сосын йога тренері бар. Сіз бұлай ана болатын нәрселер өткізеді дегенсіз ғой, енді басқасы емес. Арнайы диплом бар ма, мамандық? Әрине, дипломсыз негізі эксперттер, ол өзі былай айтқанда инфо-цыгандар деп айтсақ та болады. Анау сізге келеді ғой, оқуға келетіндер бар ғой, олардың мамандығын тексересіз бе, кімге не оқытып жатырмын дегенді? Міндетті түрде. Балауса, кімнің курсы өтімді? Кімге сұраныс бар? Қандай маманға? Қандай маманға болғанда қазіргі заманда эксперт. Эксперт дегеніміз жаңағы өзінің білімін, саласын нақты білетін узкопрофильный дейді ғой. Сол кісілерге қазіргі сұраныс өте көп. Олардың қаншалықты мықты екенін, қаншалықты қабілетті екенін қалай сіз көресіз сабақ бергенде? Әлде сізге ақшасын төлеп, бітті, бәріне сертификат бере бересіз бе?
Жоқ, міндетті түрде бұл жерде өмір баянын жаңағы тәжірибесін көресіз, дипломын қарайсыз, қай жерде оқыды, нені бітірді. Оқырман санына қарайтын шығарсыздар, иә? Қаншалықты аудиторияны тарта аласыздар, ол да маңызды ғой. Жоқ, оқырман саны қазір онша да негізі маңызды емес, өйткені оқитын адам ол оқырман санына келмейді. Жақсы, мына нәрсе, инфа сығанмен жақсы маманның айырмашылығы қандай? Мәселен, мен болмаса Айгері, мінекі Айгүл хан үшеуіміз таңертең тұрып барамыз дейік. Оның мықты-мықты емес екенін қалай білеміз? Ең бастысы ол жаңағы бір саладағы эксперттілігі, тәжірибесі. Дипломы бар жоқтығы. Жоқ, диплом мен тәжірибені резюмеге жазып алу қиын емес, қалай білем? Аха. Қалай білем болғанда, беретін сабағының құндылығы мен сапалығы, беретін курстың практикасын көптігі теорияға қарағанда. Өйткені практикасыз ешкім ешқандай ары қарай білімді алып кете алмайды ғой, дұрыс па? Сабақтардың бәрі тек теориямен ғана өтетін болса, ол әшейін әңгіме болады. Сол. Және де бұл жерде кері байланысты да, конечно, бұл жерде сатып алуға болады, бірақ кері байланысты кейстерді аффирмировать еткен кезде өзіне сенімді эксперт бұл жерде жаңағы кері байланыс қалдырған адамның парақшасын қалдырады. Сол парақшаға өтіп, мысалға, адам өзі тіке сұрай алады, сіз шынымен өттіңіз ба осының курсын, өзіңіз қазір айта аласыз ба, мен осы кісіден курс сатып алайын деп жатыр едім, көмектесесіз ба деп, как бы, сіздерге шыға алады. Мына нәрсе, сізден сабақ алып, елге халыққа ақыл айтатындар бар ғой. Солар өздеріне келген адамның қабілетін аша алатынына қаншалықты кепілдік береді? Мәселен, бизнес ашуды үйретеді. Мен барып оқиым. Мен бизнесмен болып кететін ме? Олар кепілдік бере ме, жоқ па? Кепілдік берем деген адамдар болатын болса, ондай адамдардан қорқу керек. Кепілдікті ешкім бере алмайды. Жақсы, рахмет, Балауса ханым. Сау болыңыз. Бізбен бірге болған инфопродюсер. Иә, қазіргі трендтегі мамандық негізі бұл, Нартай. Иә, Айгүл ханым, не ойлап кеттім? Сабақ үйренді отырмын. Инфосығандармен әлі де алса бересіз бе, әлде қойдыңыз ба осымен? Енді айтады ғой, мынау ораза айында шын айтсақ бар ғой, қазір айтсам, мен айтарымды айттым. Мен түсінетін адамға парақшам ба тұр Инстаграмда, олардың әрекеттерін бәрін жаздым. Қалай, мен оны орысшадан да аударып оққандарымды жаздым да. Олардың әрекеттері қалай, өздерінің жаңағы эфирден көрермендерін айырылып қалмау үшін қайырымдылық жасап, біреулі жетім жесірге біреуге үй алып беріп жаңағы. Неше түрлі құрығына қулық бойламаған мыстан кемпірдің әрекетін жасайтын, мен соларға мен барлығын жаздым. Сондықтан мен бұл теманы бұдан кейін қорғамаймын. Айгүл Елішбаева, сізге рахмет көп-көп. Ендеше үйге барып, ұлттық арна көрсететін чемпиондар лигасын көрсеңіз болады. Ол жерде сөйлемесе де былай. Енді мен өзім, мен шын айтамын, мен енді футбол көремін деп айта алмаймын, жолдасым көреді. Сондықтан әркімнің сүйікті бағандығы, мамандығы бар. Мен өзім әнші жыршымын. Сондықтан менің мамандығым әнші жыршы болғаннан кейін, мен әркімнің сүйікті мамандығына қарай жұмыс істесін деп айтамын. Себебі әр адам өзінің кәсіби шебер болу керек. Сізге бір сұрақ қойғаным 3 минут запас алып қою керек екен, иә? Жақсы. Сау болыңыз. Телеграм сауалнамамыздың нәтижесі осындай болды, қымбатты көрермен 70% инфосығандар жауапкершілікке тартылуы керек деп жатыр. Біз осымен сіздермен қоштасамыз, біздің арнадан алыстамаңыздар, өйткені футбол болады қазір. Футбол болады қазір. Қай командаға? Реал.